иә достар бұл қазақтың маңдайына біткен жарық жұлдызы күміс көмей жез таңдай әншісі әміре қашаубаев сонау париждің төрінде ән салып күллі еуропа халқын таң қалдырған екен бүгін сіздерге ә, әміре қашаубаев туралы ең қызықты деректерді айтып беретін боламын ендеше видеоны міндетті түрде аяғына дейін көріңіздер комментарий жазыңыздар бізге жазылып тұрыңыздар иә ол жастайынан осындай әлемнің ең мықты деген опера әншілерін тыңдап өскен прикинь да егер әміре қажаубаев қазір өмір сүрсе қазіргі заманауи әндерді тыңдап өссе елестету мүмкін емес сияқты жалпы әміре қажаубаевты қудалау париждегі мұстафа шоқаймен кездесуден соң басталады дәл осы кездесу туралы толығырақ бүгін тоқталуым келіп тұр парижден келген соң нквд кабинетінің бірнеше рет тоздырған әміренің протоколын қазір сіздерге оқып беремін біз 1925 жылы маусым айының ортасында парижге келдік делегация құрамында 14 адам болды қонақ үйге орналастық екінші күні бөлмеге мұстафа шоқай келді таныстық ол қазақстан туралы сұрай бастады менің оқыған оқымағанымды сұрады мен кәсіби білімім жоқ деп айттым байтұрсынов пен дулатов жайлы және олардың немен айналысып жүргенін сұрады мен байтұрсынов қызылордада оқытушы ал дулатов жазушы кітаптар жазып жүр дедім мұстафа шоқай маған өзінің сұлу төбеде туғанын туыстарының әлі күнге дейін сол жақта тұрып жатқанын жеткізеді олармен хат алысып хабарласып тұратынын да айтады совет елшісі красин оған елге қайтуға ұсыныс жасағанын бірақ отанына оралса қуғын көретінін қауіптенетінін жеткізеді 1925 жылы әмре қашаубаев францияға сапарынан соң нквд ның назарына түседі 1927 жылы қашабаев тағы да шетелге сапар шегеді бұл жолы ол көп ұлтты кеңес одағы делегациясының құрамында майындағы франкфуртте өткен көрмеге қатысып ән айтады онда ол тағы мұстафа шоқаймен кездеседі оның бұл әрекеті коммунистік партияға әрине ұнамады әнші елге оралған соң оған қатты ашық және аяусыз қудалау басталады әміренің көзін көргендердің айтуы бойынша шетелге барып келгеннен соң өмір оның өмірі күрт өзгереді оның үйін тәркілеу аяғасынан алып кету ұрып бопсалау жиілеп кетеді жұмысқа жылап келген күндірде болған екен 1934 жылдың 7-ші қарашасында әнші қазан революциясына орай алматыда қыз жібек операсын қою үшін үлкен премьераға дайындалады күләш мен бірге сахнаға шығып төлегенің партиясын орындау әміренің арманы еді алайда сол жылдың 6-ші қарашасын, қарашасына қараған түні 46 жасында қақаған қара алматы көшелерінің бірінен әміре қашаубаевтың өлі денесі табылады ол алматыда жерленді қашаубаевтың жұмбақ өліміне қатысты сан түрлі болжам бар оның бірі әншіге удың берілуі бірақ бұл болжамды нақтылайтын бірде бір әрине құжат табылмады тек бір анығы әміре қашаубаевтың қазасы кезей соқ болуы мүмкін емес өлерінің алдында композитор ахмет жұбановпен кездесіп бейгер маған бірдеңе болса балаларыма қарайласып қамқор болшы деп өтініш айтқан екен осындай да естеліктер табылған өкінішті осындай талантты адамның түбіне солақай саясат жетті әрине қудалау болмағанда әміре бабамыз қандай биік белестерді бағындырар еді оның салған әуендері әлемнің ең мықты сахналарында шырқалар еді тарихшылардың ендігі міндеті әміренің артынан қалған мұраны зерттеп өмірінің жазылмай қалған тұстарын күллі қазаққа жеткізу әрине осындай ұлы тұлғаны ұлықтау ол ұл біздің міндетіміз достар осымен мен бін толықтай ақпарат айтып біттім бізге міндетті түрде лайк қойыңыздар комментарий жазыңыздар осындай мықты күшті тың ақпараттарды бүткіл қазақ халқына осылай бөлісуді басыңыздар